Сүйінші болсын. Сіздерде осындай бір жақсы думанды той болсын. Бүгін осы босағамызға келген осы баламыз, осы біздің осы әулетке бақ болып қонсын. Аспаннан оң жағынан ай, сол жағымыздан күн болып тусын. Алла тағала осы екі баланың бағын ашсын. Бастары аман, дендері сау болсын. Жаратушы Алла осы бір әулетке бұдан кейін де әрқашанда жақсылық болып, есіктен төрге дейін күйінші болсын, күн шашар көп болсын, белге шауып шыққан Қожа берген деп шауып шығатын ұл көбейсін. Қарашаш апамыздай қыз көбейсін, иналы, ибалы инабатты. Алла тағала басымыз аман, деніміз сау болып, осы отырған барлықтарымыздың тойларымызда бұдан кейін де жақсылықта кездесуді Алла тағала нәсіп етсін. Әмин. Аллаху.